Але ми замерили. Бадлахаров. Assalamu alaikum. Bizler 2 ay көлемінде Сан-Диего қаласында оқу жаттығуын жиын өткізіп, қазір мына Мексикаға Гвадалахара қаласына келіп отырмыз жекпе-жектерге. 3-ші күні Евгений Павлов боксасады, 6-сы Бек Нұрмағамбет пен Абдыхан Амалқұл боксасады. Дайындықтар жақсы, бұйырса жақсы жекпе-жектер болады деп ойлаймын. Жігіттер барлық жағынан дайын. Қазір енді бізде Мексикада ол жерде дайындап жүрген салмақ бұл сол жарысқа жақын тренировкалар өткізіп отырмыз. Бәрі жақсы, гостиницада тұрып отырмыз. Условия дейді ғой, бәрі жақсы, керемет. Мына жер енді сол таулы кішкене сондай жер, жылы ыстық жер екен. Жалпы бізге енді ауа райы не, біз қарамаймыз оған. Енді любой ауа райда, любой климатта, жаңағы таудың биіктігінде енді бізге осындай датаны, осындай жаңағы жекпе-жекті берді. Біз соған қарап осы бір апта бұрын әдейі келіп осы жерге алдын ала адаптация өтіп жекпе-жекке иншалла бәрі жақсы болады. Жалпы балдардың көңіл күйлері енді бай бой ғой. Алдында жігіттер жаңағы біреуі Мексикада боксасты, екеуі сол Калифорнияда боксасты. Енді сол арасы былай қатты үлкен болған жоқ, бір 15-20 күн болып тұр. Сол дайындық былай қалса сол қарқынмен қазір сақадай сай жігіттер бәрі күш салады.
a todo el equipo de Kazajistán. Arriba, arriba Kazajistán. Buena suerte el próximo sábado en la cartelera del Canelo. Y bienvenidos a Guadalajara, Guadalajara hermoso, Guadalajara bello. Les abre los brazos a ustedes. Ganadas invicto, siendo preguntado 56 kilogramos. De Antonio González. ¡Eso! Traen muy buenos peleadores. Ustedes tienen muy buenos peleadores y están aprendiendo mucho. En un futuro va a haber grandes campeones. Porque se ve que son muy buenos, muy fuertes. Y aprenden también. Вот прошел мой 10-й поединок. Скажем так, что этот соперник был не самый сильный всех с теми, с кем я боксировал. Но это тоже была неплохая практика к предстоящим боям, к дальнейшим боям. Хорошо подготовились, сделали два хороших сбора. Тренировались в зале Сауль Канело Альвареса под руководством Каната Оракбаева, Асета Айсина, Эдди Риноса. С весогонкой, в принципе, проблем не было. С весом подошли нормально. Хочу выразить благодарность нашим медикам, диетологу. На этот бой у нас были хорошие планы. Сделали все наставления тренера, хорошо отбоксировали, выполнили весь план, в принципе, вот и победа. В Мексике это уже у меня получается третий бой. Первый бой был в Тихуане, второй бой был в Мехикали, и вот третий бой в Гвадалахаре.
понравилось, общительные люди, было много поддержки. В принципе, это тоже все помогло нашей победе. Болельщики воспринимают нормально, где-то слышишь со стороны выкрикивают прозвище Пабло, Пабло, оно как-то бодрит и придает тоже какой-то своей такой уверенности. Thank you.
Yes, it's a good one.
салды. Қазір өттік. Сұлан іштік. Енді тамақ жейміз. Бұл сезім Аз болсын. Салмак өлчөп болгондон кийин бой күнгө жекпе-жек алдын бир осылай жаттыгу жасайбыз. Терлөө керек, себеби биз кеше салмакка түшкөн күнү жакшы калорийный дейт го. Ауыр тамактарды жеп, татты суу ичип тамак жегенден кийин ал организмге туруп калат, суу устап. Сону жеңил-желпи осылай жаттыгу жасап 15-20 минуттук жаттыгу жасап тер чыгарабыз. Кайтадан жеңилдеп кешке бойго дайындалабыз осылай. Bunun жақсы жері жеңілдейсің, жаңа организмге кірген кеше жеген тамақтарың орнында кішкене толады, суың, терің шығады, жеңілдеп қаласың, бойға жеңіл болып шығасың сол себепті. Осылай таңда жаттығу жасаймыз біз.
Бизде жана основной жумусу Америкада өттү, барлыгы спаррингдер, силовой жумуштар барлыгын жасадык сол жакта. Өзүмө Мексикага келгенден кийин тек гана салмактан айналыштык. Салмак түшүрүүгө жеңил-жеңил тренировкалар күнүнө бир мезгил жасадык. Азында зарядка күнүнө бир мезгил тренировка, салмакты келтирип сүйтүп чыктык го. Birinci oyun dedi, sol Kaliforniya'da Akış'ta buldu. Pomona'da da. Sondan kiyin 20 günden kiyin o ikinci oyunu otur. Allah'a şükür iki oyunu sattı öttü. Cengiz'e jettik. Şimdi birinci oyunu ayla ait ettim. İkinci oyun Kanavon karına şov. O ötün jaksı. Jaksı çıkıp özünü korset aldık da bölüm. Bu men hiç kanı ne şey koyar maçlar yendi. Barlar bir deli bu ona. Bu zaten endi ülken aygılı boksçının nesinde karına çıkıp atkandan sol erekşeligi boldu. Ama bırak barlar yendi bir de go. Барлык ойдогудай, жаттыгуу да ойдогудай өттү. Бойдо да энди бираз кыйынчылыктар болду, жана каршылас ыңгайсыздоо болду, бой кичилүү болду. Барлык ойдогудай өттү. Golpe atrás de la cabeza y dice que no puede continuar. Anda Mendy Salah from Salah, Kazakhstan. Avihar Amanku. Okay, no problem.
алдыңғы жекпе-жек пен екеуінің арасы 20 күн болды. Сол себепті кішкене салмақ қою кезеңдерінде кішкене ауырлау нелер, ауырлық кезеңдер болды. Жалпы жеңіл деп те айтпаймын, жалпы ауыр деп те айтпаймын. Ойдағыдай өтті. Барлық жоспар бойынша, жоспарлағандай. Жекпе-жекке келетін болсақ, қарсыласымыз енді аса мықты чемпион деп айтпаймын, аса әлсіз деп те айтпаймын. Жақсы, осындай жекпе-жектер бізге керек. Себебі біз енді кәсіпқой бокс, әуесқой боксқа қарағанда айтарлықтай айырмашылығы бар. Оны көбісі түсінбеуі мүмкін. Осындай жекпе-жектер арқылы біз алдағы жекпе-жектерге дайындаламыз. Себебі кәсіпқой бокса ұзақ раунд, ұзақ болады раундтар. Сосын стильдер басқаша болады. Жаңа қолғап, жұқалау кішкене сондай жағы болады. Сол жағынан кішкене үйренісуге бұндай жекпе-жектер бізге өте керек болады. Жалпы енді Канеломен бірге жаттығып жүргеннен кейін енді мықты боксшы ғой, енді ол біздің үйренеріміз көп жігіт қой. Ол кісінің өзі келіп тікелей арнайы бізді құттықтап, бізге қаншама қолдау көрсетіп, бізге тырысып таныстырып. Біз ол жағынан қатты қуанамыз, себебі осындай үлкен жұлдыздар бізге келіп сәттілік тілеп, бізге көмек қолын созып жатқандар, біз қатты қуанамыз ондай нәрсеге. Өйткені себебі бұл кәсіпқой бокста ондай нәрсе аса маңызды. Үлкен жұлдыз боксшылар келіп солай қолдау тілектерін білдіріп жатса, бізге ол өте жақсы. Ақылан енді жанкүйерлер көп жиналатын, енді саны көп жиналатын үлкен арена стадион болғаннан кейін жаңа Канело әлемнің бірінші нөмірлі боксшысы, соның андеркардында бокстасу деген үлкен жетістік деп ойлаймын. Себебі осыншама жанкүйерлердің көзіне түсу, бұл кішкене болса да біздің жаңа спорттық мансабымыздың танымалдылығын кішкене де болса да көмек береді, жәрдем береді. Ол үшін біздің өзімізге де кішігірім бұл жетістік. Осындай жетістікке жетіп атқан осы командамызға рахмет. Көп-көп күш жігерлерін салып, ауылын елін тастап, осында жүріп қазақ елдерін, қазақ жігіттерін осындай дәрежеге жеткізіп жатқан. Бізді көрермендер қолдап жатыр. Боксшыларға рахмет көп-көп. Баланың жұлдызы жанып жатыр. Мексикада. Жұлдыз болып жатыр. Қазақстаннан келген қарапайым жігіт Мексикада. Осылай халықтың қошеметін ие болады деп кім ойлаған? Мексика елінде бокс жанкүйерлерінің басым көпшілігі осында жиналған ғой, негізі жақсы қатты қызығады.
қандай жекпе-жек болса да бәрі қызығы көреді. Мұнда жаңағы танымалдыққа көп жол ашық. Көрермендер боксқа мүлдем басқаша көзбен қарайды. Бізді қолдап, бізді танып осында біз мәз болып қалдық, сөзің ашық рыза болып қалдық. Қолдағанда керемет жанкүйерлік танытады боксшылар бұл жақта. Жанкүйерлерге жалпы бізді қолдаңыздар. Енді қазір жігіттерін қолдасаңыздар, олардың алар белесі алда болады деп ойлаймын. Енді өзімізге сенімдіміз, Құдай қаласа уақыт әлі алда, әлі жаспыз, бұйырса үлкен жетістіктерге жетеміз. Жанкүйерлер, әрқашанда бізбен бірге болыңыздар. Қазақ жігіттерін қолдап, осындай дәрежеге жеткізіп көтеріп атқан бірінші Ибрагим ағамызға рахмет. Көп-көп. Содан кейін мынау Сүлейман промоушн командасы барлығы мықты жұмыс істеп жатыр. Ол кісілерге рахметімді айтамын барлықтарыңызға. Біз қолдап атқан жанкүйерлерге рахметімді айтамын. Біз қолдаңыздар, жанкүйер болыңыздар. Біз сіздерді қуантуға ешқашан бар күшімізді саламыз.